Инвесторларды тарту стратегиясын өзгерту, бизнес пен өкмет арасында конструктивті диалог құру, ақша несие, бюджет және салық саясаттар арасындағы байланысты нығайту. Мемлекет басшысының жолдауында жарияланған жаңа экономикалық бағыттың осы және өзге де қағидалары жан-жақты ойластырылған, тиімді әрі елдің әл-ауқатын артыруға бағытталған. Экономикалық зерттеулер институты сарапшыларының айтуынша, бұл өзгерістердің нәтижесін қазақстандықтар жақын арада толық сезіне алады. Большая часть вопросов касается именно экономики. Понятно, что политические реформы... Бүгін көтерілген мәселелердің дені ел экономикасына тікелей қатысты болды. Саяси реформалар кезгелген қоғам мен мемлекет үшін аса маңызды екені түсінікті. Алайда мемлекет басшысы атап өткендей, біз бүгін экономикалық мәселелермен жаңа экономикалық саясаттың негіздеріне, оның маңызды бағыттарына ерекше көңіл бөліп, басымдық беруіміз керек. Менің ойымша, бұл бастамаларды қоғамның басым бөлігі дұрыс қабылдады және ең бастысы айтылған мәселелер мен бағыттар кешенді шаралар алдағы 3 жыл ішінде жүзеге асырылады. Ел халқы әрине бұл шаралардың нақты нәтижелерін күтеді. И те направления, и те меры, которые были озвучены, они были в течение вот этих трех лет все-таки были бы реализованы, поскольку население и граждане страны ждут, конечно, практических результатов. Қазақстанның алдағы 3 жылдағы экономикалық дамуының жаңа моделі атап айтқанда кәсіпкерлер мен инвесторлар үшін барынша қолайлы жағдай жасауға негізделетін болады. Шетелдік дипломатиялық өкілдердің пікірінше мемлекет басшысының мұндай шешімі оның ішінде Қазақстанның халықаралық ынтымақтастығын дамыту аясында оң нәтиже беретіні сөзсіз. Италия Қазақстанның ең ірі инвесторларының бірі, сондықтан біз үшін Қазақстанмен іскерлік ынтымақтастықты арттыру маңызды. Бүгін президент іскерлік ахуал мемлекет пен жеке сектор арасындағы табысты диалогтың нәтижесі деп ерекше атап өтті. Бұл өте орынды айтылған сөз. Іскерлік ортаны жақсартудың жолы ұзақ әрі қиын. Біз бұл бағытта бірлесіп жұмыс істеуге дайынбыз. Қазақстанның алған жаңа экономикалық бағытын қолдаймыз.